Ассалаумағалейкум, қайырлы таң! Бүгін, міне, 10 ақпан, жүгіруімнің 11-күні. Иә, күнде жүгірген, әрине, пайдалы. Күнде 1-2 күн жүгірмей қалып едім, 2 күн қатарынан бір нәрсе жетіспей тұрғандай болып, қайтадан жүгіруге шығып жүрмін. Жүгіруге шықпағанда себебім жолда болдым, басқа қалаларда болдым, сондықтан шыға алмай жүрдім. Енді бүгін, міне, Астананың ауа райы жылы, 20 градусты көрсетіп тұр қазір. Күндіз 16 градус болады екен, одан кейін 12, 9, 8 градус болып, енді ауа райының температурасы көтеріле береді, яғни күн жылына береді. Жүгірейік, қосылайық, қатарымыз көбейсін, ағайын. Рахмет.